Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандылықтар жеңістің 72 жылдық мерекесін қалай атап өтті? Мәңгілік полк шеруіне қанша адам қатысты? Театральный көшесіне соғыс ардагері Тиішбек Ахановтың есімі берілді. Ұлы жеңіс мерекесі қарсаңында шаһарымызда тарихи оқиға суреттелген үлкен қойылым көрсетілді. 9 мамыр күні қарағандылықтар 2-ші дүниежүзілік соғыста жанын қиған ерлердің рухына тағзым етіп, батырларды еске алды. Мереке барысында 15 мыңдай адам қатысқан мәңгілік полктың шеруі ұйымдастырылды. Митингке жиналған қауым мәңгілік алау өшпес даңқ мемориалына гүл шоқтарын қойды. Іс-шара аясында жергілікті атқарушы билік соғыс және тыл ардагерлерін құттықтады. Ұлы Отан соғысының жеңісінің 72 жылдығында бізге бейбіт өмір мен ашық аспан сыйлағандарыңызға алғыс білдіріп, ризашылығымызды жеткізу үшін 2-ші дүниежүзілік соғысқа қатысқан сарбаздардың ұрпақтары да өздерінің әкелері мен аталарының суретін көтеріп шеруге қатысты. Рауза Мұқатайқызы 6 жыл қатарынан митингке қатысуда. Ол бұл жолы шеруге жауынгер әкесінің фотосын алып шыққан екен. Әкесі Мұқатай Қанапияұлы 1941 жылы соғысқа аттанып, 1944 жылы ұрыста қаза болған. Митингке батырдың ұрпағы түгел келіпті. Менің әкем соғыста болды. Под Сталинградом соғыста болды, воевать етті. Сонан кейін соғыстан келіп, мені шахтыда жұмыс істеді. 8 бала асырап, немере шөбере, енді тағы да немене бар. 20 жыл болды қайтқанына, бірақ ұмытылмайды. Ал Төлеген Зәкіріп мәңгілік полкке қатысуға отбасымен Баянауылдан жетіпті. Ол әкесі Рахымтай Зәкіріптің портретін өзімен бірге алып келген. Сондай-ақ үйде қалған шешесі де соғыс ардагері. Тек ол кісінің денсаулығы жарамайтындықтан Қарағандыдағы шеруге жете алмаған. Алайда мәңгілік полкке балалары мен немерелері қатысты. Әкелеріміздің жолын жалғастырып, шабамыз келгенше осыны ұмытпай өмірлерін жалғасып, ол әкелеріміздің соғысының еңбегі ешқашан да сөнбейді деп ойлаймыз. Біз өзіміз ұмытпаймыз оны. Қаламыздың орталық көшесін айналып шыққан мәңгілік полк даңқ мемориалына келіп тоқтады. Мәңгілік алаудың қасында әскерилер автоматтан салют атып, соғыс жайында әндер айтып, жиналғандар даңқ мемориалына қалампыр гүлдерін қойды. Митинг басталмас бұрын көпшілік ел үшін құрбан болғандарды бір минут үнсіз еске алды. Бүгінде аймағымызда 184 соғыс ардагері қалған екен. Облыс әкімі осынау ардагерлерді жеңіс күні мерекесімен құттықтады. Қымбатты ардагерлер, біздің ұрпақ, келешек ұрпақ сіздердің ерліктеріңізді үлгі тұтып, зор құрметпен қарайды. Жылдан жылға қаһармандық ерліктеріңіз бұдан да жаңғырып, бұдан да жарқырай бермек. Біз сіздерді әрқашан мақтан тұтамыз. 95 жастағы Ұлы Отан соғысының ардагері Бүркіт Ешжанов та қарулыларын мерекемен құттықтады. Ақсақал соғыстағы ауыр кезеңдер мен қиын сәттерді еске алды. Қарағанды азаматтары 41-ші жылы Ұлы Отан соғысына 45 мыңнан артық азаматтарды аттандырып, соның 16 мыңы отанына, өзінің алтын ошағына оралған жоқ. Біздің ісіміз ақ болғандықтан, адал болғандықтан жеңіс күніне жетті. Қазіргі таңда қаламызда 90 ардагер бар. Оның көпшілігі мерекелік жиынға қатыса алған жоқ. Кейбір ардагерлер жеңіс күнінде өздерінің түрлі кезеңді бастан кешіп, бейбіт өмірге аман есен жеткенін айтып берді. Как только объявили День Победы, мы как смертники себя считали, где-то где прибьют и как прибьют. Мы как в госпитале очень радостно, торжественно были салюты. Хорошей жизни. Счастливого чистого неба над головой. Много нас, много приветствует нас, пожелает. Все такое. Соғысқа Қарағандыдан 60 мыңға тарта адам қатысқан. 6,5 мың жерлесіміз ерліктері үшін орден медальдармен марапатталды. Мереке қарсаңында мәңгілік полк акциясы 4-ші жыл қатарынан өткізілуде. Алғашқы шеруге 25 адам қатысқан болатын. Ал биылғы шеруге 15 мың адамдай атсалысты. Жаңабек Наров, Жасұлан Ақылбек, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 9 мамыр күні Қарағанды көшелерінде мерекеге сай көліктер шеруі өтті. Ал дәл осы күні орталық саябақ алаңында ретро автомобильдердің ашық көрмесі көпшіліктің назарына ұсынылды.
Bir ғасырға жуық тарихы бар ескі темір тұлпарлар қала жұртшылығына ерекше әсер сыйлап, өткен шаққа бір сапар шегіп қайтты. Бұл көліктердің орташа жасы 80 жыл. Екінші дүниежүзілік соғыстың көзін көрген көліктердің арасынан аңызға айналған америкалық Wheels MB-ді де кездестіруге болады. Бұл қарт темір тұлпардан қалыспай тұрған кеңестік ГАЗ 67-де халықтың назарын өзіне аударды. Ал мына 55-ші жылғы Победа автокөлігі ғасырға жуықтап қалса да әлде қолданысқа жарайды. Бұл көліктің иесі Станислав Полуднийскийдің айтуынша ескі темір тұлпарды атасына кеңес үкіметі еңбек үшін талон арқылы берген екен. Бұл көліктерге отырсаң, өткен шаққа саяхат жасағандай боласың. Бұл Победа көлігі маған атамнан қалған. Атам өте кірпияз адам болған. Қыста бұл көлікпен жүрген жоқ, тіпті жаңбырлы күні де шығармайтын. Содан болар осы күнге дейін бастапқы қалып сақталған. Қазір көлік шермес үшін арнайы кептіргіші бар, автотұрақ салып қойған. Бүгін осы халық үшін арнайы алып шығып отырмын. Жалпы көрмеге 10-нан аса автокөлік қойылды. Бір қызығы ретро көліктердің иелері қанша жыл өтсе де темір тұлпарларының іші сыртқы келбетін бастапқы қалыпта сақтауға тырысқан. Тіпті кейбір көліктер атадан балаға мұра болып қалып әулеттің құнды қазынасына айналған. Айта кетейік, жеңіс күні қарсаңындағы аталмыш шерумен ретро көліктер көрмесі 2005 жылдан тұрақты өткізіліп келеді. Сондай ақ көрмеге үлкен көліктерден басқа ескі мотоциклдерді жұртшылықтың назарына ұсынылды. Атап айтқанда M72, Тула, Иж, Юпитер, Кавровец және кеңестік алғашқы мотороллер Вятка VP150-де көрме алаңынан орын алды. Қос аяқты темір тұлпарлардың ең ескісі 1958 жылғы болса, бергісі 1990 жылғы. Самая происходит ретропробеги 2005 года. Бұл шерумен көрмені біз 2005 жылдан бері ұйымдастырып келеміз. Мұндай шаралар Кеңес одағы елдерінің барлығында өткізіліп тұрады. Әрине, Ресей сияқты әскери көліктерден көрме ұйымдастыра алмаймыз. Бірақ соғыс кезіндегі кез келген автокөліктерін халыққа ұсынып отырмыз. Өз кезегінде көрмеге келген шаһарымыздың тұрғындары да өткенге бір саяхатта ескі көліктерден жақсы әсер алғандарын айтады. Құтты болсын, осындай выставкалар. Керемет выставка отыр. Көрмелер керемет болып отыр. Кішкентай балалар біздің атабамыздың қанды мәшінермен соғысқа барғанын бәрі көрініп, біліп жатады. Көліктерді көрген ең басты соғыс кезі еске түседі ғой. Атабаларымыздың қалай соғысқандары, неткендері сол. Көрмелеріңіз өте жақсы, ұнады. Ретро мәшинелер кішкене, конечно, аздау, но бірақ өте такой жақсы впечатление беріп тұр бізге. Өте жақсы, тартымды, фотоға түсулер мынандай. Бұрынғы солар соғыс жылдарында қаза болған ата-бабаларымызды еске алып, солардың есін көріп отырмыз. Таңнан бері тұрған ретро көліктерді көрем деушілердің қатары кеш батқанша азаймады. Мереке күні аталмыш көліктің иелері де келушілерге темір тұлпарларымен фотоға ғана емес, ішіне мініп көруге рұқсат етті. Жанай Дармакин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Жеңістің 72 жылдығы шаһарымыздағы жеңіс саябағында да дүркіретіп тойланды. Мұнда қала тұрғындарының назарына «Ер есімі ел есінде» атты театрландырылған концерттік бағдарлама ұсынылып, келушілерге сарбаз ботқасынан дәм тату мүмкіндігі де бұйырды. Мерекелік кеш соңы дәстүрлі отшашумен аяқталды. Жеңіс күніне орай сахна төрінде патриоттық әндер әулете шырқалып, сұрапыл соғыс туралы қойылымдар да орындалды. Ер есімі ел есінде атты театрландырылған қойылым барысында батырларымыздың майданда көрсеткен қайсарлығы, қайтпас рух пен жалынды жігердің хас үлгісі көрермен назарына ұсынылды. Елбасымыз ауыр күн туды. Ер азаматтарымыз майданға аттанып, қолдарына қару болды. Бүгінде Қарағанды облысы бойынша Ұлы Отан соғысында қол жеткізген жеңістің 72-ші мерейтойын 184 ардагер қарсы алды. Оның 89-ы қарағандылықтар. Ал соғыс жылдарында тылда еңбек еткен 13 мыңнан астамы облысымызда тұрады. Солардың бірі соғыс ардагері Малей Александра. Бүгінде қария 92 жасқа келген. Ұлы жеңіс күнімен құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын. Осындай мереке ұйымдастырғандарыңызға көп рахмет. Мерекелік шараның басты ас мәзірі сарбаз ботқасы болды. Арнайы рецептпен дайындалған әскери тағамнан дәм татуға қарағандылықтар көп жиылды. Мы первый раз пришли за кашей вот с детьми. Хотим попробовать.
никогда не ели солдатскую кашу? Да, я первый раз пробую кашу. Я надеюсь, что она будет вкусной. Каждый год, но бывает, и бывает это самое. Кашу берем. Каша вкусная. Шара барысында сарбаз ботқасынан бөлек қала тұрғындарына қара шай да таратылды. Тәжірибелі аспаздар әскери тағамның әзірлеу әдісімен бөлісіп, 250 адамға тағам әзірледі. Біз әрдайым тамақ әзірлеуді таңғы 6-дан бастаймыз. Алдымен пияз бен сәбізді бірге қуырып аламыз. Қуырылғаннан кейін оның үстіне укроп, томат қосамыз. Ал ботқаның өзі суға піскеннен кейін оның үстіне ет консерві салып, соусын құямыз. Ұлы жеңіс күні жылы лебіздерін білдірушілердің қатары көп болды. Гандинцы и наши драгоценные ветераны. Я сегодня хотел поздравить от всей души, пожелать ветеранам нашим здоровья, успеха, благополучия, чтобы ваши все мечты сбылись. А нашей молодежи хотел огромно попросить, чтобы у нас так осталось ветеранов. Мы хотим поздравить всех ветеранов Великой Отечественной войны, которые отдали свою жизнь за то, чтобы мы сейчас жили и ходили по этой земле. Чтобы мы существовали вообще. Спасибо вам огромное. Это мой день победы. Желаю успехов, чтобы был мир, мир, мир. Мерекелік шара барысы майдан және патриоттық әндер концертіне жалғасты. Ал кеш соңы дәстүрлі отшашумен аяқталды. Айнур Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырып жалғастырайық. Қарағанды қаласында 90 ардагер ғана қалған. Жыл өткен сайын сұрапыл жылдары от кешкен майдангерлердің саны азайып барады. Ұлы жеңіс күні қарсаңында шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров Ұлы Отан соғысы және тыл ардагерлерімен Ақтасырхан басында кездесу өткізді. Жиында құрметті қонақтарға концерттік бағдарлама ұсынылып, мерекелік сыйлықтар табысталды. Сұңғат Саттығұлов Ұлы Отан соғысының ардагері. Алматыдағы әскери оқу ордасын аяқтай салысымен ұрыс даласына аттанған майдангер Сталинград пен Минск қалаларын азат етуге қатысқан. Ақсақал артиллериялық взвод командирі болғандығын айтады. Гвардиялық атағын алған Якушиннің 66 дивизиясының сапында болған ардагер жарақатына байланысты 1944 жылы елге қайтқан. Там было несколько фронтов. Оңтүстік Сталинград пен Донский майдандарында жүріп өттім. Сталинград қаласынан 23 ақпан күні жау қолынан азат еттік. Арада бір жыл өткенде біздің дивизия гвардиялық атағын алды. Сұрапыл соғыс ардагерлердің жүрегінде өшпесіз қалдырғаны анық. Осындай жиындарда ғана бастары қосылатын майдангерлер жеңіс күні қарсаңында ел басына күн туған шақта ерлікпен қаза тапқан қарулас жолдастарын еске алады. Бұл күні батырлардың құрметіне ақтастархан жайылып, соғыс жылдарындағы әндер шырқалды. Кездесуге келген шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров ардагерлердің әрқайсының халін сұрап, қарағандылықтардың атынан алғыс айтты. Ұлы Отан соғысы аяқталып, жеңістің туы жел бергене биыл 72 жыл. Жеңіс күні бұл сан мыңдаған ұрпақ үшін ортақ мереке. Әрбір қарағандылық отбасы бұны ерекше сезініп, ардагерлерге қандай құрмет көрсетсек те артық болмайтынын біледі. Ардагерлерге қала әкімінің ақшалай сыйлығы табыс етілді. Мерекелік жиында бүлдіршіндер батырлардың ерлігін ұлықтап, қариялардың батасын алып жатты. Бейбіт күнге жеткізген ардагерлерімізге би билеп, ән айтып беріп, кештің көркін кіргізді. Ұлы жеңіс мерекесін сыйлаған батырларымыздың ерлігі ешқашан ұмытылмақ емес. Бейбіт күнге жеткізген батырларымыздың еңбегін ұлықтау бүгінгі және келешек ұрпақтың парызы. Бірақ бір өкініштісі жыл сайын майдангерлеріміздің саны азайып келеді. Қарағанды облысы бойынша өткен жыл 256 ардагер болса, ағымдағы жылы олардың саны 184-ке кеміген. Айжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы театральная көшесі соғыс ардагері Тишбек Ахановтың атына берілді. Тишбек Аханұлы 1924 жылы қазіргі Бұқар Жырау ауданы Доскей ауылында туған. 1942-1943 жылдары 2-ші дүниежүзілік соғысқа қатысқан. Мемлекет және қоғам қайраткері Қарағандыда басшылық қызметтер атқарып, өңірдің өркендеуіне атсалысқан.
Тишбек Аханов орталық майданда 953-ші атқыштар полкінде болып, Великий, Луки, Холм, Калинин сияқты бірнеше қаланы азат етуге атсалысады. 1943 жылы госпитальге жатып емделген соң елге қайтады. Соғыстан кейін институт бітіріп, педагог, мектеп директоры болады. Одан кейін түрлі салада еңбек етіп, аудандық қалалық партия комитетінің жетекшісі, облыстық атқару комитеті хатшысының орынбасары қызметтерін атқарған. Бірнеше мәрте облыстық және қалалық халық кеңесінің депутаты болып сайланды. Атақты қарағандылық соғыс батыры, қаланың негізін қалаушы, қаламыздың құрметті азаматы Тишбек Ахановтың құрметіне ашамыз. Тишбек Ахан үлкен ұйымдастырушы және басқарушылық қабілетін талай істерде көрсете білді. Аймағымыз бен қаламыздың дамуына елеулі үлес қосты. Ол басшылық қызмет атқарғанда халықтың әлеуметтік мәселелерін шешуге белсене атсалысты. Тишбек Аханұлын әріптестері адамгершілік қасиеттері мен әділеттілігі үшін еңбекқорлығы мен көшбасшылық қасиеттерін сыйлап, әрі құрметтейді. Ол кісі жұбайы мен 6 баланы тәрбиелеп өсірді. Балаларының бәрі де жоғары білім алып, еліміздің өркендеу жолында түрлі қызметтер атқаруда. Әкеміздің тәрбиесі, әкеміздің үлгісі, қандай үлкен ұлағатты жұмыс істесе де, еш уақыттан шеттен шықпай, бізді өте қатал ұстап, адал болыңдар балаларым, халықтың алдында, елдің алдында адал болыңдар деп тәрбиелеуші едім марқұм. Аханы бейбіт күндегі ерен еңбегі үшін 12 медаль мен мақтау қағаздарымен марапатталған. 1999 жылы қаламыздың құрметті азаматы атанды, ал 2010 жылы дүниеден озды. Әріптестері мен туысқандары шара аясында аяулы азаматтың есімін ардақтап еске алды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлы жеңіс мерекесі қарсаңында шаһарымызда тарихи оқиға суреттелген үлкен қойылым көрсетілді. Қазақтың батыры Рахымжан Қошқарбаевтың Рейхстагқа ту тігу сәті сахналанған қойылым жаңа Майқұдық мәдениет үйінің алдында өтті. Айтулы шараға Кеңес одағы батырының қызы Әлия Қошқарбаева да арнайы қатысты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қара түтін қаптаған соғыс алаңы жарылған гранаталар мен атылған зеңбіректер жер бауырлап жүрген кеңес әскері Берлиннің бас көшелерінде ұрыс қимылдарын жүргізіп жатыр. Қойылым үшін жасалған декорация жұмыстары да кәсіби деңгейде безендіріліп барынша шынайы майдан ошағына ұқсатылған. Осы бір сұрапыл сәтті бүгінгі ұрпақтың көз алдына келген қарағандылық 300-ден аса жас актерлік білімі болмаса да өздеріне жүктелген міндетті толық атқарып шықты. Бізді бәрімізді дайындап жатыр осы Ұлы Отан соғысының 72 жылдығына орай. Көп колледждерден және мектеп оқушыларымен волонтерлар көп қатысуда. Біршама уақыт болды дайындалып жатқандарымызға. Менің қазір орындайтын нем орным медсестра болып жәрдем беру солдаттарымызға. Рахымжан Қошқарбаев есімі кеңес тарихында алтын әріппен жазылған тұлғалардың бірі. 1945 жылдың 30 сәуірі күні батальон командирі лейтенант Қошқарбаевқа жауынгерлерімен Рейхстагқа жетіп жеңіс туын қадау тапсырды. Рахымжан паналаған ғимарат пен Рейхстаг үйінің арасы 360 метр ашық алаң болатын. Көп қабатты ғимараттың аумағын 5000 неміс солдаттары қорғап тұрды. Жасырынар жер жоқ. Рахымжан Қошқарбаев осы қанды метрлерді 7 сағат бойы жерге жабыса еңбектеумен жүріп өтті. Қаншама сарбаз жан тапсырды. Взвод жауынгерлер ішінен Григорий Булатов екеуі аман жетіп Рейхстагтың бірінші қабаттағы бір терезесіне кешкі 18:30-да бірінші болып қызыл туды қадайды. Бүгін біз әріптестерімізбен бірге екі батырдың рөлін сомдап Рейхстагқа ту тіктік. Бұл рөлге біз арнайы өткізілген кастинг арқылы келдік. Әрине Рахымжан ағамыздай болмасақ та, көрерменге сол кезгі майдан баласын барынша көрсетуге тырыстық. Батыр бабамызды сомдаған соң маған артылған жүк өте ауыр болды, бірақ бәрі сәтті шықты деп ойлаймын. Рейхстаг маңындағы жанталасты дәл көрсете білген осы бір қойылым жергілікті тарихи клубтың ұйымдастыруымен өтіп отыр. Мәдениет үйінің алдына арнайы соғыс техникаларында алғызғандықтан қойылым көрерменге де шынайы әсер сыйлады. Шараға арнайы шақыртылған қазақ батырының қызы Әлия Қошқарбаева да санасындағы әкерлігін тағы бір жаңғыртып көзіне жас алды. Мен бүгін сендерді бәріңіздерді құттықтаймын. Всем ветеранам войны, ағаларым, апалар, кто вышел в этой войне, вам огромный, менен вот мындай бір рахмет айтамын. Давайте будем жить под этим ясным небом, чтобы никогда не было войны.
Koyulum jelisine kayta oralsak, 7 saattık arpalıstan son şişuşu şaykasta gelip jetti. 150 jene 170-ci atkışlar diviziyasının erjek jaungerleri Rikstak mağın tolık korşau kaldı. Al Rikstak janına deyin aman kelgen Rahımjan Koşkarbayev ben Grigory Bulatov Kenes Kızılduğun ğimarat basına tıkta. Bül 1945-ci yılın 30-ci sәуірі болатын. Тарихты жақсы біледі, спортсмен, активист, өте жақсы жігіт. Сіз не 7-8 адам қатынасты, соның арасында таңдалып алған жаңағы не азамат деген жігіт, сол не сол рөлді ойнады. Қарағанды жұртшылығына ұсынылған аталмыш қойылымнан қала халқы үлкен әсерімен тарқасты. Айта кетейік, мұндай шынайы қойылымдар Кеншілер шаһарында алғашқы рет өткізіліп тұрған жоқ. 2010 жылы Спасск әскери полигонында 1941 жылы өткен Крюковтағы ұрыс алаңы халық назарынан ұсынылған болатын. Ұйымдастырушылар көпшіліктің сұранысы бойынша алдағы уақытта да осындай іс-шараларды тұрақты түрде өткізіп тұрамыз дейді. Шанайдар Мекен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, еліміздің қарулы күштерінің құрылғанына 25 жыл толуына орай республикалық шеруді қарағандылықтар виртуалды түрде көруге мүмкіндік алды. Мамырдың 7-сі отан қорғаушылар күніне орай елордада салтанатты түрде әскери шеру ұйымдастырылды. Аталмыш іс-шара бойынша қаламыздағы мәдениет үйінің жанындағы LED экраннан тікелей трансляция көрсетілді. Тікелей трансляция барлық мемлекеттік телеарналардан көрсетілді. Ал көшеден көргісі келгендер LED экранның жанына жиналды. Мерекесімен құттықтаймын барлық отбасына. Бақыт, қуаныш, қызық. Тілеймін еліміздің іргесі аман болсын. Енді бұндай күндер басымыздан өтпесін. Жақсылықпен ғана қалған өмірімізді жақсылықпен қарсы алуға Алла нәсіп етсін деп айтамын. Отан қорғаушы күніміз бәрімізге ортақ күн. Өте керемет мереке. Осы күнмен барлық біздің қарағандылықтарды құттықтаймыз. У нас вот в Караганде проходит прямой эфир. В Астане. Это парад, военный парад. Вся Караганда наблюдаем за этим. Республикалық шеруді тұрғындармен бірге Қарағанды әскери гарнизоны және Жасыл мектебінің оқушылары да келіп көрді. Мәдениет үйінің жанына жалпы 500-ден астам адам жиналды. Здесь принимает участие не только Мұнда Астана өңірлік әскери қолбасшылығы ғана емес, ұлттық ұлан жас ұлан тәрбиеленушілері, арнайы жасақ пен әскери полиция бөлімдері мен жалпы қарағандылықтар қатысуда. Біздер мереке аясында түрлі шаралар өткіземіз. Атап айтқанда, Астанадағы шеруге 300 қарағандылық қатысты. Оның бәрі аймақтық ұлттық гвардия өкілдері. Аталмыш шара мемлекет тарихындағы ең үлкен салтанатты әскери шеру болып саналады. Бұған дейін дәл осындай шамада әскерилер мен техникалар қатысқан шеру Қазақстанда өткізілмеген екен. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 50 жылдық мерейтойына байланысты 40-қа жуық әскери қызметкер марапатталды. 52-859 әскери бөлімінің мұрындық болуымен ұйымдастырылған іс-шара шаһарымыздағы Станиславский театрында өткізілген болатын. Мерейтой аясында концерттік бағдарламамен қатар фотокөрме де ұйымдастырылып, келген қонақтарға дастархан жайылды. Мереке қарсаңында аймақ басшысының құрмет грамотасына ие болғандардың бірі Сайрам Башиков. Ол 52-859 әскери бөлімінің инженерлік қызметінің басшысы болып жұмыс атқарады. Ол бұл бөлімде 17 жылдан бері қызмет жасап келеді екен. Айта кетер болсақ, Сайрам қызметтік мансабын командир болып бастаған көрінеді. Сегодня награжден почетной грамотой Акима Карагандинской области. Бүгін мерейтой аясында мен облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталдым. Әрине қуаныштымын. Біздің көрсетіп жатқан еңбегімізді бағалап, осылай құрметтеп жатыр. Барлығын алғысымыз шексіз. Бұл мерекелік кешке Қарағанды облысының әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов та атсалысты. Ол аймақ басшысының атынан барлық әскери қызметкерлер мен ардагерлерді айтулы мерекелермен құттықтады. Карагандинская область самая большая и
протяженная в нашей стране. Қарағанды облысы еліміздегі әрі облыстардың бірі болып табылады. Әрине, сіздердің осы облысымызға көрсетіп жатқан еңбектеріңіз зор. Менің ойымша әрбір облыс басшысы осындай әскери бөлім өз аймағында болсын деп армандайтын болады. Біз сіздермен мақтанамыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ұлттық Ұлан әскери бөлімі 1967 жылы 8 мамырда құрылған болатын. Мамандардың айтуынша, әскери полктың қызметкерлері 50 жыл ішінде көптеген аймақтарда төтенше жағдайлар орын алғанда жұмыс жасаған көрінеді. Айтып өтер болсақ, Чернобыль атом электростанциясында апат болғанда, сонымен қатар Жамбыл, Шығыс Қазақстан облыстарында су тасқыны орын алғанда құтқару жұмыстарын жүргізген көрінеді. Даңқтық дәстүрлері бар бұл әскери бөлімнің тарихи өте үлкен. 1967 жылы 8 мамырда Қарағанды облысының Салынышық кентінде құрылған болатын. Сол уақыттан бастап жеке құрам Қазақстан Республикасы аумағында және сырт мемлекеттерде құтқару жұмыстарына қатысты. Қазіргі уақытта әскери бөлім заманауи техника мен құрал жабдықтармен жабдықталған жоғарғы шеберлігі бар мамандармен қалыптасқан әскери бөлім әр уақытта да ұланның құтқарушылары запас екен халыққа келуге дайын. Келген қонақтарға концерттік бағдарламамен қатар фотокөрмеде ұйымдастырылған болатын. Сонымен қатар арнайы дастархан жайылып, барлық келушілер жауынгерлік ботқадан дәм татты. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайынғы дәстүрмен ағымдағы жылы да жауынгердің әні атты фестиваль өтті. Аталмыш іс-шара Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрылғанына 25 жылдығына орай ұйымдастырылды. Бұл фестивальға әскери бөлімдер, полиция қызметкерлері мен студенттер қатысты. Әскери әндер фестивалі ерлік пен намыстың, патриоттық пен бірліктің мерекесі. Әскери бөлімдер қызметкерлері арасындағы ән байқауынан қатысушылардың бірі 9 жыл ішкі істер қызметінде жұмыс жасап жүрген Медет Сүлейменов. Әнші жігіт әр саланың қызығы мен шыжығы болады дейді. Екі саланы еркін игеріп жүрген қоғамдық тәртіп сақшысы ән айту үшін өнер сахнасында болу шарт емес екендігін айтып кетті. Біз өзімізге ұнайды. Осы өзіміз жаңағыдай айтып кеткендей басында барлықтарымыз тек қана тыныштықты сақтап жүреміз. Осы Қарағанды облысының бүкіл Қазақстанның бойынша өзімізде осы көптеген әнді айтамыз, өзімізге ұнайтын жұмыстар бар. Отан қорғаушылардың құрметіне орталық саябақта әскери қызметкерлер мен студенттердің орындауында түрлі әндер айтылып жатты. Сарбаздар Ұлы Отан соғысы кезіндегі ескі әндермен сондай-ақ заманауи патриоттық әндерді шырқады. Бұл күні саябаққа жиналған халықтың қарасында есеп болмады. Аталмыш фестиваль арқа жерінде 10 жылдан бері өткізіліп келеді. Осы уақыт ішінде бұл шара өзінің тұрақты көрермендерінде жинап үлгерді. Қала тұрғындары бір кісідей бұл күні орталық саябаққа келіп, әскери форматтағы кештің көрермені болды. Бұл іс-шара патриоттықтың халық алдындағы нағыз ерліктің мерекесі деп білеміз. Сондықтан да барша қарағандылықтарды осы іс-шарамен құттықтаймыз. Және біз арнайы бүгін осы Солдаттар достығы фестивалін өткізгелі отырмыз. Сондықтан да бүгінгі қатысушыларға ақ жол, сәт сапар тілейміз. Мерекеміз құтты болсын, құрметті қарағандылықтар. Фестиваль соңында үздік өнерпаздар анықталып, жүлдегерлерге Экспо 2017 халықаралық көрмесіне билеттер берілді. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызда әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Ел премьер-лигасының 11-ші турында өткен Шахтер мен Ертіс арасындағы ойын керек көліктердің пайдасына шешілді. Өз стадиондарында алғашқы кездесулерін өткізген қарағандылықтар қонақтарға есе жіберді. Кездесу қорытындысы 0-1. Төреші сықырғы естілгенінен-ақ қонақтар бірден шабуылға көшті. Өз алаңында қарсыластан мұндай қарқын күтпеген кеншілер құрамасы біраз босаңсып қалғандай болды. Қорғаныстағы қателіктерді сәтті пайдалана білген Ертіс шабуылшылары Фанаске мен Живкович алаң ортасынан шабуыл ұйымдастырып, Әлиевке тура пас шығарып берді. Ал айып алаңында ашық тұрған Әлиев допты қақпаға тура бағыттап, небәрі 4-ші минутта есеп ашты. Алғашқы кезеңнің соңына дейін осы есеп сақталды. Дача в штрафную, удар поворотом 0-1. На четвертой минуте матча павлодарцы открыли.
Oyunun ikinci jartısında kos komandada aytarlıktay tәуекелге барған жоқ. Есепте алда келе жатқан павлодарлықтар шабуылдан көрі қорғанысқа көп көңіл бөлді. Шахтерліктер сапынан Аллегра мен Тәттібаев өткір шабуылдар ұйымдастырғанымен Ертіс қақпашысы өз орнынан табыла білді. Ойын соңына дейін таблодағы есеп өзгеріссіз қалды. Қорытынды есеп 0-1. Жерлестеріміз жеңісті бастамаларын сәтті жалғастыра алмады. Ойын соңындағы баспасөз жиында шахтерлік бапкер 11-ші турдағы жеңілісін тікелей алаңның қолайсыздығымен байланыстырды. Oyun iki komanda üçün de ağır bolduk dep aytalamın. Jalpı bul alandagı bizdin oyun sätsiz bastaldı. Bugan deyin de aytkanmın. Özümüzdin stadionnyñ jağdayına baylanıstı jaqsı oyun körsetu qıyın. Komanda qanday da bir qateliktär jiberdi dep oylamaymın. Tek jıldamdıq jetispedi. Endi qaytadan dayındalıp kelesi oyındarda jeñüge tırsamız. Айта кетейік, ел премьер лигасындағы 11-ші кезеңнен соң шахтерліктер турнир кестесінің 11-ші сатысында қалып отыр. Енді жерлестеріміз 14-ші мамыр күні өз алаңында оралдық Ақжайыққа қарсы ойнайтын болады. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.